Сәлем, достар! Бүгін біз хит-орамалды оқудың ең қарапайым әдісін үйренетін боламыз. Менімен бірге болыңыздар. Қыздар, біздің орамалымызға тоқуға міне. Ярнардың итамин деген жібі қажет. 180 метр. Акрил. Барлығы сұрайды. Қандай жіп, қандай жіп. Міне, барлығы видеода көрсетіліп тұр. Ярнард, итамин. 180 метр. Акрил. Осы жіптен примерно 3 жіптен бір орамал шығатын болады. Сосын крючок, қандай крючок қолдандыңыз деп көрсетсе, барлық видеода мен деген қандай крючок қолданғанымды көрсетемін да. Міне осындай крючок 8-8 деп тұрады. Примерно 2,5-3 мм-лік сондай 2 мм-лік па сондай крючок болу керек. Ең алдымен біз сақина жасайтын боламыз. Біз 9 сақина жасаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 сақина жасадым. Осылай ілмек или баған дейінші. Баған жасайтын боламыз. Міне, ең бірінші жасаған сақинамызға осылай бірінші бағанымызды жасаймыз. Сосын тағы 5 сақина жасаймыз. 4, 5, міне, мына жерге кіргіземіз. Міне, мынау біздің бірінші жолымыз. Енді 8 сақина тоқитын боламыз. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Енді орамалдың соңына дейін осы 8 сақина істелетін болады, достар. 8 сақинаны, міне, мына жерге ортасына стулек ана бес накида дейміз ғой, осылай бес накида қосамыз. Сосын бес сақина жасаймыз, столбик с накидом жасаймыз. Міне ілмек яғни болмаса баған деп атаймыз. Бірінші бағанымызды жасаймыз, тағы бес сақина тоқимыз. Үшеу, төртеу, бесеу. Міне осы жерге ортасына сол бес накидамен қосамыз, тағы бес сақина жасаймыз да. Міне бір, екі, үш, төрт, бесіншісі. Енді мына үшіншісін жасадық қой. Міне үшіншісіне осы жерге, міне дәл үшіншісіне баған жасайтын боламыз. Мынау біздің міне уже екінші жолымыз. Енді жаңа айтқандай 8 сақина жасаймыз. 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-еу, 7-еу, 8. Столбик 5 накидамен ортасына қосамыз. Тағы да 5 сақина жасаймыз. Міне. 5 сақина жасаймыз. Тағы да 5 сақина жасаймыз. Ортасына, дәл ортасына баған жасаймыз. Достар, міне осы орта жағы бар ғой. Орамамыз біткенде жалғасатын болады. 3-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу. Ортасына сол 5 накидамен қосамыз. 2, 3, 4, 5. Мына жерге столбик 5 накидамен. Тұрамыз. Сосын 1, 2, 3, 4, 5 істейміз да. Атан 3-ші сақинаны тауып аламыз. Міне. Міне. Осылай 3 жолымыз істелінді. Енді жаңа айтқандай 8 сақина тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8-ін тоққаннан кейін міне жібімізді айналдырамыз да, столбик 5 накидамен қосамыз. Енді біз мына жерге баған жасайтын боламыз. Бірінші баған, екінші баған, үшінші баған. 1, 2, 3. Тағы осы жерге тағы 3 баған жасайтын боламыз. Міне. 1, 2, 3. Міне мына жерге столбик 5 накидамен қосамыз.
Тағы бір, екі, үш, төрт, бес. Сөкісін әкедім. Мен баған жасайтын боламыз. Қараңыздар. Енді тағы бес сақина тоқиымыз. Үш, төрт, бес. Енді мына жерге бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Бір, екі, үш. Мына жерге столбик без накидамен қосамыз. Тағы бес баған жасаймыз. Міне, мына жақта тұрған үшінші сақинаға бағанмен, яғни столбик с накидамен қосатын боламыз. Көрдіңіздер ғой. Міне, бізде орамал міне екі жақтан тұрады. Мына бірінші жақ, екінші жақ та. Бір жақта қайталанған жақ, екінші жақта да қайталанады. Сол себепті мен сіздерге тек бір жағын көрсетемін ғой, екінші жағын тоқып көрсетпеймін. Бірінші жағын қалай тоқсам, екінші жағына тап солай тоқисыздар. Егер барлығын көрсететін болсам, менде уақыт көп болып кетеді. Сол себепті тек бір жағын тоқиым, екінші жағын тап сондай қылып тоқыңыздар. Енді достар, қараңыздар, мына жерде мен айтқандай сегізін тоқимыз. Үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз. Сегізін тоқыдым. Енді мына үсті-үстіне бағандар тоқитын боламыз. Міне мына бірінші баған, бірінші баған үстіне, бағанның үстіне баған тоқимыз. Міне екіншісін тоқып жатырмын, үшіншісін тоқып жатырмын. Енді бір, екі, үш деп тоқимын да. Міне ортасындағы зат бар ғой, міне ортасындағы сақинаны аламыз. Міне қазір міне ортасындағы сақинаға осылай бір баған тоқимыз. Тағы да үш сақина тоқимыз. Бір, ой, екі, үш. Не столб без накидамен қосамыз, бес сақина тоқимыз. Міне бір шеті осындай болды. Енді ой, кешірім өтінем, екінші шетінде тап осылай тоқисыздар. Енді қараңыздар, мына сегізін тоқыдым уже мен. Енді мияққа келген кезде тағы да үстіне баған тоқимыз. Біріншісінің үстіне, екіншісінің үстіне және де үшіншісінің үстіне үш сақина тоқимыз. Мына жерге қосамыз. Сосын не мына жерге не бағанның үстіне бірінші баған, екінші баған, үшінші бағанды тоқимыз. Мына жерге столбик без накидамен қосамыз. Бір, екі, үш сақина жасаймыз. Бірінші баған, ой, бірінші баған, екінші баған, үшінші баған. Яқа столбик без накидамен қосамыз. Екі, үш, төрт, бесеуін істейміз. Міне столбик с накида бағанмен осылай қосамыз. Бір шетін осылай тоқыдым, екінші шетінде тап сондай қылып тоқисыздар. Енді мына жерде осылай бірінші бағанды бітірмей тоқимыз, екінші бағанды бітірмей тоқимыз, үшінші бағанды бітірмей тоқимыз да үшеуін бірге қосамыз. Сосын бір, екі, үшеуін істейміз да мында қосамыз. Бір сақина тоқимыз да мына жақта бір, екі, үш баған ғой. Бірінші оны үш, яғни ортасындағы бағанға міне бірінші баған жасаймыз, бір сақина тоқимыз,
тағы бір бағанды оқимыз. Бір сақинаны оқимыз. Яғни 4 баған арасында бір сақина. Міне. Тоқыдым. Енді бір сақинаны оқиым. Мында қосам. 3 сақинаны оқиым. Сосын 1 2 3 Міне қас. Столбик без накидамен қосам. 1 2 3 4 5 ортасына бағанмен қосатын боламын. Міне. Мынаны міне қалай тапсырайды оқитын боласыздар. Ақта мен 8 сақинаны тоқып қойдым. Енді 5 сақина тоқимыз. Сосын мына жерге кіргіземіз. Столбик без накидамен. Сосын міне. Соломон фунерін жасайтын болады. 1, 2, 3. Осылай жіпті созып тұр жасайтын боламыз. Ой. Қайтадан. Міне. 1, 2, 3. 3 сақинаны жасаймыз. Сосын міне. Екі мына жаққа. 1, 2, 3. 3 сақина жасаймыз. Міне осылай аламыз астынан. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Тағы да 3 сақина жасаймыз. Мына жерге 1, 2, 3. Міне. 5 жасалды сонда бізде. Сосын міне. Мына жерге. Сол без накидамен қосамыз. 2, 3, 4, 5. Міне. Мына жерге қосамыз. Тағы да 1, 2, 3, 4, 5. Ортасына столбик без накидамен қосатын боламыз. Сонда бізде міне осындай әдемі өнер шықты. Гүліміз шықты. Мынау гүл. Мынау соның екі жапырағы. Мына қада тап солай тоқитын боласыздар. Енді 5 сақина тоқимыз да. Тек сақиналар тоқитын боламыз. Қараңыздар, мына басында 3 рет болды ғой, бізде мына 3 рет соларды тоқыдық қой, енді міне соның бәрін тоқимыз, мына бізде уже гүл бітті. Барлығына 5 сақинадан тоқып шығатын боламыз. Барлығын 3 ретті сізге барлығын көрсетпеймін, қалай тоқып шығу керек екен. Өздеріңізде білесіздер, міне осылай тек сақинамен 3 рет тоқып шығасыздар. Міне. 1, 2, 3, 4, 5. Міне. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Міне. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 болды. Көрдіңіздер ғой. Енді тағы 2 рет осылай, осылай, осылай. 3 рет. Бірінші рет уже тоқылды. Екінші рет тағы 3 рет тоқисыздар. Уже бізде 1 гүл ғой. Енді тағы 2 гүл шығады. 3 гүл, 4 гүл, 5 гүл қолып көбейте беретін боламыз. Так, қыздар, қараңыздар. Міне 1, 2, 3 рет уже мен тоқып болдым. Қараңыз, ешқандай өзгеріссіз. Енді біз үлкейтетін боламыз. Үлкейткенде міне бізде біреуі ғой, енді тағы екеуі шығу керек. Екіншісі қараңыздар, міне. Міне предпоследний жағы мынадан шығады. Сосын барып міне мына жерден үлкейетін болады. Осы екі жерден үлкейтетін боламыз. Енді міне мынаны қайтадан тоқитын боламыз мына жақтан бастап. Енді 1 2 3
бағанды оқитын боламыз. 3 сақина тоқимыз. Яғни тағы осы жерге 3 баған. Яғни бізде 6 баған, ортасында 3 сақинасы бар. Сосын келесі жерге стол эпизін әкедамен қосатын боламыз. 5 сақина тоқимыз. Енді жаңағы жерге дейін 5 сақина тоқып шығамыз. 4-5 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5 Енді мына жерге 2 3 3 сақина тоқимыз. 1 2 3 1 2 3 мен қосып бизнес кедемен қосамыз. 1 2 3 4 5 бір баған мен осылай қосатын боламыз. Міне. Табусында алып үлкейтетін боламыз. Мына жерде тап солай тоқисыздар. Так, достар, қараңыздар, міне уже мен осындай қылып тоқып бітірдім. Барлығын көрсетпеймін. Тап осындай қылып тоқисыздар. Мына жер кішірейетін болады. Тек сіздерге бір көрсетіп жіберейін енді. Міне, қараңыздар. Өте оңай, ешқандай қиындығы жоқ. Міне. Үшеуін тоқыдық. 3 баған тоқыдық, 3 сақина тоқимыз. Дәл ортасына 1 баған тоқимыз, 3 сақина тоқимыз. Осылай үстісінен баған тоқитын боламыз. Енді мен 5 сақинадан тоқып шығасыз да, мына жерді қалай тоқыдым, мына жерді тап солай тоқисыздар. Міне қараңыздар, міне мына шетін тоқып болдым, міне тап мынаны қайталап жатырмын. Міне мынау тап осылай мына шетте тоқисыздар. Міне бізде мияқтағы сақиналар жайлап кішірейеді. Так, міне бір екі үш міне. Енді қараңыздар, міне мына жерді тоқып жатырмыз біз. Үш сақина тоқимыз. Міне енді мына жерге бір екі үш қостой бизнес кетемен қосамыз. Бір екі үш міне қараңыздар, осылай міне мынаны тоқыдық қой, тап солай осының барлығы және мына жерді осылай тоқи бересіздер. Мен мына гүліміз біткен кезде барып қалғанын көрсететін боламын. Достар, қараңыздар, міне біз орамалымыздың міне бас жағын уже тоқып болдым. Мынаны қалай тоқыдым, мына екеуіне тап сондай қылып тоқыдым, ешқандай өзгеріссіз. Енді қараңыздар, міне екеуі шықты, енді үшеуін шығаруымыз керек, қалай тоқимыз. Енді мысалы қараңыздар, біз міне мына жерден үлкейтеміз ғой, сосын міне міне мына жерден үлкейтеміз. Енді ал үшіншісін міне міне ортасынан үлкейтеміз. Яғни 1 2 3 4 5 6 7 8 қараңыздар, мына жерден біз деген қазір мына жерден үлкейтеміз ғой. Міне 1 2 3 4 5 6 7 8 яғни міне 8-сінен үлкейтетін боламыз. Ертең 4-теу 5-теу болса арасын 8-8 қылып санап солай үлкейтетін боласыздар. Достар, қараңыздар, мен орамалды тоқып болдым. Қажетті размерге тиген, өзіме қажетті размерге тиген.
менде қараңыздар, мынандай гүлдің 8-і шықты. Міне. 1 2 3 4 5 6 7 міне 8-іншісі міне. Мен 8-іншісінде уже тоқтадым. Ана 8-іншісін тоқ болғаннан кейін қараңыздар, 3 осындай 5 сақинадан жолды тоқып болдым. Сосын сіздерге айта кететін, мен қараңыздар, мына мына жерді тоқып көрсеттім ғой, сіздерге осы жерге дейін тоқып көрсеттім. Сол кезде айттым, арасында мына жерде 8 сақинадан кейін барып үлкейтіп бастайсыз деп айттым. Ол жерде мен азап қателескен екенмін. Себебі 8 емес, 6 сақинадан кейін барып тоқып бастайсыз. Жаңағы түсінбей жатқан адамдарға айтатын, қараңыздар, біз жаңағы мына жерді үлкейтуіміз керек қой. Міне, мынаны біріншісін, екеуін үлкейтуін көрсеттім. Одан кейінгі үлкейтуін көрсеткен жоқпын да. Қараңыздар, ешқандай қиындық жоқ. Просто қараңыздар, міне мына жерді бастадық қой, міне. На мен наның арасы не, қараңыз, үлкейтіп бастағанымыз. Не, на мен наның арасы, не, үшіншісі. Арасында 6 сақина болады ғой мынаның. Мынаны тоқып болдыңыз, уже арасында 6 сақина қалдырасыз, уже мына жерден үлкейтесіз. Мына жерден тағы 6 сақина тоқисыз да, уже мына жерден үлкейтесіз. Енді 4-сінде уже мына жерде үлкейтетін келеді, уже мынаны тоқығаннан кейін уже 6 сақина қалдырасыз, уже мына жерде үлкейтесіз. Тап солай кете береді достар. Жаңағы жерде мен 8 сақина қалдырасыз деп айттым, ол жерде қате айтқан екенмін, соны жөндеп жатырмын. Солай достар, қараңыздар, мен мына орамалға шашақ қойсам бекен, или осылай өзін қалдырсам бекен деп ойладым. Бірақ шашақ қоятын болып шештім. Сол себепті қараңыздар, шашақты егер сіздер полный қоймайын десеңіздер, менің алдыңғы видеоларымда не үш жағы бар ғой орамалымыздың, осындай үш жағы, сол үш жағына тек моншақ ұзын қылып, моншақ бір болмаса үкі шығарып қояды ғой, сондай қылып істеп қойсаңыздар болады. Жоқ, мен шашақ қоямын десеңіздер, менің алдыңғы видеоларымда да шашақтың қалай қойылуы бар, жаңағы үш жерден қалай шашақ қоямын, соның барлығы көрсетілген. Ал қазір мен шашақты осының алдыңғы видеоларында көрсеткендей өте жеңіл түрде көрсететін боламын, ешқандай қиындығы жоқ. Не қараңыздар. Не, Соломонов затын узорын жасайтын боламыз. Міне. Жібімізді осылай созамыз. Не, осылай жібімізді созамыз. Осылай түйін жасаймыз. Екіншісін созамыз. Ну, арасында біреуі қалды деген болады да. Міне, екіншісіне сол біз накидамен қосамыз. Тағы да Соломонов узорын жасаймыз. Міне, арасына біреуін қалдырамыз да. Міне, осылай жасаймыз. Осылай біздің орамалымыздың ең соңғы шетіне дейін тоқып шығамыз. Қараңыздар, уже мен шетіне жеттім. Енді тап осылай біз екінші қаттарды да тоқитын боламыз. Міне, уже мынаның үстіне тоқимыз. Міне, осылай қараңыздар, өздеріңіздің қалауыңыз бойынша тағы да екі қатына, біздің тоқып жатқанымыз екінші қатарымыз ғой, осылай сіздер үшінші қатар, төрт қатар, бес қатар тоқсаңыздар да болады. Мен енді барлығын көрсетпеймін, мен қазір үш или төрт қатар тоқитын боламын. Қараңыздар достар, мен міне үш қатар тоқыдым орамалымды. Енді соңғы нүктесі. Не.
Осылай екі саламан үлмен аламыз. Сосын арасына осылай екі рет кіргіземіз де. Осылай түйін жасаймыз. Бір, екі, сосын. Мына жерге сол безнекеде мен қосамыз. Сосын тағы екі саламандық үлмегі. Сосын мына жерге сол безнекеде мен қосамыз. Тағы да осылай екі үлмегі аламыз. Кішкене сузамыз. Ортасына кіргізіп алып осылай екі рет аламыз. Міне, осылай соңына дейін жалғастырамыз. Так, қыздар, қараңыздар. Мен шашақ тоқып болдым. Чайым болып шықты прям. Қараңыздар. Міне, енді бізде орамамызды қараңыз бітпей қалған жері. Бұл маңдай жағы. Маңдай жағын бір текстеп шығамыз енді. Сосын біздің орамалымыз бітеді. Енді өзіңіз қалауынша текстей соңымен бір жүріп шығамыз үстінен. Бұл қараңыз. Біздің орамалымыздың біткен жері мынау. Шығын бастаймыз. Міне осылай орамалдың маңдай жағын бір тектеп шығасыз. Қыздар, орамал міне осындай болып шықты. Ал достар, сіздерге менің видео сабағым ұнады деген ойдамын. Және де егер сіздердің сұрақтарыңыз болса, жоғарыда көрсетіліп кеткен инста аккаунтқа сұрақтарыңызды жазсаңыздар болады. Және де достар, сіздерге менің видео сабағым ұнаған болса, менің еңбегімді бағалап, лайк басып, комментария жазып, менің аккаунтыма подписаться етуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар!